Салауат шәріптің рухани өмірімізге тигізер пайдалары. Салауат сауапты көбейтеді, рухани дәрежеңді өсіреді және күнәлардың кешірілуіне себеп болады. Салауат айтқан адам салих құлдардың қатарына қосылады және өрттен, бәле-жаладан қорғанатын бірден-бір қорған табады. Мейірім періштесімен дос болады. Ол періште оған ертелі-кеш дұға жасайды және жақсылық тілеп тұрады. Салауат пайғамбарымызды сүйіншілейді және онымен байланыста болатындай дәрежеге көтереді. Салауатпен жүрек тазарады және Аллаға мойынсыну мен құлшылыққа құлшынысты арттыратын күш сыйлайды. Имам Сахауи өз еңбектерінің бірінде салауаттың пайдалары мен сауаптары туралы былай айтып кеткен. Ең бірінші, қателіктерді жабады, күнәлардың кешірілуіне себепші болады. Сонымен қатар амалдарды тазалайды, абырой атақты жоғарылатады, айтқан адамға жарлықау тілейді. Ухуд тауындай немесе өлшенетін заттың ең үлкені қандай болса, сондай сауап беріледі. Қауіп пен қорғаныштан қорғайды. Сонымен қатар Расул Алланың шапағатына куәлік етеді және Алла ризалығы мен рақымын көрсетеді, азабынан сақтайды. Арштың көлеңкесінде болуға себеп болады. Сиратта қиналған адамдарға садақа орнына өтеді. Жиналыстарда әсемдейді. Алла елшісін түсінде көру үшін бір себеп болады. Сонымен қатар абыройды арттырады. Аллаға және елшісіне жақындауға себеп болады. Салауат нұр, жүректерді бүлік пен кірден тазартады, махаббатты арттырады, иесін ғайбат етуден сақтайды. Кімде-кім күші жетпейтін бір іспен тура келсе, маған көптеген салауат оқысын. Өйткені Алла тағала маған оқылған салауаттардың себебімен оның қайғысын, уайымын жеңілдетіп, ырысын көбейтеді. Алланың қолдауымен қалаған мақсатына жетеді деп хадистерде айтып кеткен екен. Енді біз салауаттардың ішіндегі мажула салауаты туралы айтып кетейік. Алланың сүйікті құлдарының бірі былай деген: Ұлы Алланың маған сырын ашқан салауаттың аты салауаты мажула деп аталады. Бұл салауат бүкіл мүмкін еместі болдыру, шешілмейтін түйінді шешу үшін оқылады. Бұл салауатты оқыған адамға жұмақта берілетін мыңдаған бұрышының әрбір бұрышында мың шатыр, әр шатырда мың қызметші, хор қыздары жұмақ иесіне жібектеген киімдер ұсынады. Әр шатырдың айналасында мың ағаш, әр ағашта мың бұтақ. Әр бұтақта 100 мың түрлі жемістер қалағанның барлығы бұтақтардан адамның алдына түседі. Әр шатырдың ішінде алтыннан және әр түрлі асыл тастардан мың дастархан жайылған. Әр дастарханда алтын ыдыс, ішінде мың түрлі тағамдар, ешқайсының дәмі және түсі басқасына ұқсамайтын 500 мың түрлі тағам. Бүкіл осы тағамдар еске түскен уақытта төмендегі салауатты 51 рет оқыған кісіге беріледі.